Алдымен ұлы дала. Оның қандай мағынасы бар? Ұлы дала бұл географиялық ұғым емес. Ол тарихи, мәдени ұғым. Себебі ұлы даланың аймағында көптеген тарихи оқиғалар болды. Яғни Дунайдан бастап Алтайға дейін, одан Манчжурияға дейінгі жерлерді алып жатты. Бұл өте үлкен ұлан-ғайыр жер. Екінші, Евразия даласы. Бұл географиялық ұғым. Барлығымыз да білеміз. Евразия материгі дейміз, Евразия құрлығы дейміз. Бұл географиялық ұғым ретінде қарастырылады. Дешті Қыпшақ. Бұл өте үлкен орта ғасырлар, әсіресе 11 ғасырларда араб деректерінде айтыла бастады. Дунайдан Алтайға дейінгі жер мұсылман деректерінде Дешті Қыпшақ деп атала бастады. Яғни 11 ғасырдан бастап жазба деректерден белгілі болған. Дешті Қыпшақтың өзі екі аймаққа бөлінеді. Батыс Дешті Қыпшақ және шығыс Дешті Қыпшақ. Батыс Дешті Қыпшақ бұл 10 және 18 ғасырлардың аралығында Қара теңіз бен Каспий теңізінің арасындағы аймақты Батыс Дешті Қыпшақ деп атаған. Ал шығыс Дешті Қыпшақ бұл қазіргі Қазақ даласындағы аймақ шығыс Дешті Қыпшақ деп аталды. Енді біз бұл ұғымдарды карта бойынша қарап көрейік. Алдымен бізде мына ұсынылып отырған карта бойынша ұлы дала мен Евразия даласын ажыратып алайық. Мына картада, яғни сары бояумен берілген, бұл біздерде, яғни бұл ұлы дала тарихи мәдени аймағы ретінде бізге беріліп отыр. Бұл жерде қандай объектілер бар? Мынау біздерде Қара теңіз, мынау біздерде Каспий теңізі, мынау біздерде Арал теңізі, мынау біздерде Балқаш көлі, мынау біздерде Байкал көлі. Көріп отырмыз, міне Қытайдың солтүстік шығысына дейін бастап Қара теңіздің солтүстігіндегі өте үлкен ұлан-ғайыр жерді біздер ұлы дала аймағы деп атаймыз. Ал екінші Евразия даласы, міне көріп отырмыз, мына карта бойынша, яғни бұл біздерде Европа мен Азияны біздерде қосатын үлкен аймақ. Бұл біздерде міне Евразия даласы, Евразия құрлығы ретінде бізде айтылады. Сонда анықтап алайық. Евразия даласы бұл біздерде материктің құрлықтың атауы болса, ұлы дала бұл тарихи мәдени ұғым ретінде Евразия материгінің ішіндегі орналасқан тарихи мәдени аймақ ретінде беріліп отыр. Келесі, біздер енді Дешті Қыпшақ атауын карта бойынша қарастырайық. Алтай таулары бұл шығыста орналасқан, және батыста бізде Дунай деген өзен бар. Осы екі аралықтағы жерді Дешті Қыпшақ деп аталады. Бұл 11 ғасырдан бастап кездесе бастады деп айтқан болатынбыз. Мынау біздерде орналасқан Қара теңіз, мынау біздерде Каспий теңізі, Арал теңізі, мынау бізде Балқаш көлі. Дешті Қыпшақ кейде Қыпшақ даласы деп те аталып жүр. Осы Дешті Қыпшақтың өзі екі аймаққа бөлінеді деп айтқан болатынбыз. Біріншісі Батыс Дешті Қыпшақ, екінші Шығыс Дешті Қыпшақ. Батыс Дешті Қыпшақ пен Шығыс Дешті Қыпшақтың арасындағы шекарасындағы жер бұл Еділ өзені болып табылады. Сонда Еділден бастап батысқа қарайғы жер ол біздерде Батыс Дешті Қыпшақ болады. Еділ өзенінен бастап шығысқа қарайғы жер, яғни қазіргі Қазақстанның аймағын біздер Шығыс Дешті Қыпшақ деп аталады. Жалпы ұлы даланың қандай тарихтағы орны қандай, оның 5 үлкен қызметі бар екен. Бірінші, біздерде ұлы даланың экологиялық орны. Яғни бұл қалай байланысты? Яғни ұлы даланың табиғи климаттық жағдайы осы ұлы даладағы көшпелі отырықшы егіншілік мәдениеттердің топтасқан жиі орналасқан жер болып табылады. Яғни табиғи климаттық фактор осы көшпелі өркениет пен
отырықшы өркениеттің пайда болуына алып келді. Екінші, тарих алаңы. Бұл жерде ұлы даланың орталық аймақтарында көптеген тарих оқиғалар болды. Мысалы, бір мемлекеттер құрылды, бір мемлекеттер жойылды, жаңа күшті мемлекеттер пайда болды, үлкен ірі империялар пайда болды. Бұның барлығы ұлы даланың тарих алаңы екендігін дәлелдейді. Үшінші, бізде ашық кеңістік. Бұл жерде ұлы даланың тілдік, этникалық, антропологиялық белгілері осы көшпелі және отырықшы егіншіліктің ірі орталығы болды. Бұл жерде көптеген тайпалар бір тайпа екінші тайпамен араласты, тілдері де араласты, күшті тайпалар өмір сүрді, аз тайпалар ассимиляцияға ұшырап, күшті тайпалардың құрамына өтіп кетті. Бұл ашық кеңістік болып табылады. Келесі, өзара ықпалдастық аймағы. Бұл жерде сол кездегі шекаралық мәселелер, яғни Орталық Азияның шекарасында көрші мәдениеттермен және Орталық Азияның ішіндегі көшпелі отырықшы өркениеттер бір-бірімен байланыс құралы ретінде айтылады. Келесі, көлік дәлізі. Бұл Орталық Азия батыс пен шығысты байланыстыратын дәліз ретінде болды. Яғни бұл жермен ұлы жібек жолы қатынасты және тағы да басқа ірі оқиғалар болып өтті. Қорыта айтқанда, ұлы дала бұл географиялық атау емес, бұл мәдени, тарихи ұғым ретінде айтылады.